Кеш жарық достар, эфирде балалар жаңалықтар топтамасы, Балапан Ньюс бағдарламасы бүгінгі эфирден көретіндер. Алматы қаласында балалар әлемді бейнелейді Қазақстан жобасының үздік жұмыстарының көрмесі ұйымдастырылды. 29-шы қазан күні Алматы қаласындағы Артмастер галереясында «Балалар әлемді бейнелейді» Қазақстан жобасының үздік жұмыстарының көрмесі ұйымдастырылды. Толығырақ келесі сюжеттен көре аласыңдар. Алматы қаласының 1000 жылдығына орай «Балалар әлемді бейнелейді» Қазақстан Алматы альбомының таныстырылымы ЮНЕСКО-ның Париждегі штаб пәтерінде өтті. Ал көрме 29-шы қазанда Алматы қаласында ұйымдастырылды. «Балалар әлемді бейнелейді» Қазақстан ұлттық жобасына биыл 17 жыл болды. Оған еліміздің түкпір-түкпірінен достарымыз қатысты. Көрме көңілді бимен жалғасты. Жобаға қатысушылардың суреттері келген қонақтардың назарына ұсынылды. Сондай-ақ, ұйымдастырушылар барлық қатысушыға «Балалар әлемді бейнелейді» Қазақстан Алматы альбомын табыс етті.